Испанияда жұмыссыздарды жұмыс берушілермен кездесуге дайындайтын қор ашылды. Оның негізгі мақсаты сұхбатқа қатысатын азаматтарды компания басшысының көңілінен шығатындай етіп киіндіру. Мекеме өкілдерінің айтуынша, биыл мұнда 40 шақты қыз келіншек өзіне жарасымды киім алып, дәріс тыңдаған. Ең қызығы, олардың жартысына жуығы қызметке тұрған. Қазір Португалияда жұмыссыздар деңгейі 15%-ға жетіп қалды. Ал кәсіпсіз жүргендерді қолдауға үкіметтің қауқары жете бермейді.